Ақтөбе 2024 жазғы лагерь бүгін соңына келді. Жастар мәселелер басқармасы тапсырысының аясында облыстық жастар ресурс орталығы, Мартук аудандық жастар ресурс орталығы атсалысып, осы сіздерге аз да болса да 5 күндік лагерь ұйымдастырған болатынбыз. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, жақсы өтті деп ойлаймын, сіздерге ұнады деп ойлаймын. Мамаларыңызға, аналарыңызға көп көп рахмет. Осы 5 күннің ішінде бір бірімізге бауыр басып, дос болдық деп ойлаймыз. Мақсат жаңа айтып өткендей, жақсы азамат болсын деп, сабақтарыңызды жақсы оқысындар, әке шешелеріңізді, ата аналарыңызды айтқанын тыңдап, үлкен Қазақстанның үлкен азаматы болуға шақырамын. Сіздерге көп көп рахмет. Осы сәтті пайдаланып, осы Мартук ауданы әкімшілігінің атына және әріптестеріміз жастар ресурс орталығының атына, ИДН басқармасына, осы бөліміне, жалпы атсалысқан бүкіл әріптестерге алғыс айтқым келеді. Жастар, сіздерге көп көп рахмет. Келесі жолға кездескенше. Ұнады деген ойдамын. Жан жақтан жиналып, бір үйдің баласындай болып, жан жақтан бір бауыр тауып, дос тапқан шығарсыздар. Шежірең мен дастаның.